сені жеңгелеріңнен айырған дұшпандарыңды жеңіп қайт жұмабай басын жоғары көтерген уақытта қапелімде бірден дәстияр пайда болып қалған түрінде әскери адамдарға тән қаталдық пайда болды ол әйнектен көрініп тұрған таудың шыңларынан көзін айырмай өзінің кіндік қаны тамған жер ойнап өскен ауылынан бір сағатылардан соң бүткілдей ұзақласып кететұғын көз алдына келтіргендей қосығын дауам етті е hey! арысқа таман кетерміз алатаудан көз алмай қарлы шыңлар жылжиды бізден қалғысы келмей бәрекеллә жігіт деп әмме қошемет ұрды оған біздің алатаудай тау басқа жерлерде бар ма екен сол уақытта һәмме жігітлерде, де қыз келіншектер бәрі дауыс қосысып қосық айтты ойға талып отырған саида әзір хәмме нәрсені ұмытқан еді оның көз алдында туннельдің арғы жағындағы кең жазық қазақ далаларында түтінін бұрқыратып желдей ұшып бара тырған әскери эшелонның вагондарының қапсының аузында топланысып алған жігіттлердің кем кемнен алыслап, әсте ақырын көзден ғайып болып алатаудың аппақ көгіс қарлы шыңларына қарап қосық айтып қолларын былғап қошыласып баратырғаны елесілеп кетті сол тұрсында саида пойызбенен бірге қапталласып жуып бара соңынан оған жете алмай далада бір өзі қалып ентігіп менен ділгірам ағашқа сүйеніп қалғандай сезді әттегі ділгірам ағашылардың шыңқобыз сияқты ботадай бозлап әруанадай ыңыранып тұрғаны құлағына естіліп кеткендей болды қосықты барлықты қаты менен беріліп тыңдаған саида басын сәл көтеріп атрафында отырғандарға бір қайтара нәзер тасылады жігітілер жолға шығуға даярланып қозғалаң тапқан уақытта олар тап бір адамның баласындай болып кетті олардың арасында жылағалары жылап жыламағанлары мәсіліктің хәксерінен күлісіп бір біріне қадірданларша дауысыласып, жақсылық һәм жеңіспенен қайтып келуіне тілек білдіріп хаяллардың кеулінде шексіз мехрибандық аналық мұхаббет Хәсіретлеріне шеріклеслік һәм мақтаныш сезімін оятып жіберді егер саиданың қолынан келген деме. қиялында ол әзір орнынан қарғып тұрып әммеге естіріп тоқтап тұрыңлар, қарақларым. әйне күшіңізге толысқан уақытта сіздердің туылған ауылыңызды таслап кетіп баратырғаныңызға қара сіздердің әйне гүллеп жасынайтұғын мәхәліңіз еді мені жіберіңдер мені сіздер үшін мен ақ өліп кетейін деп өзінің бақырып тұрғанын көз алдына келтірді сол уақыттың өзінде бүгін исмайылға тақан тартып апаратұғын ұядына түсіп кетті исмаил оны күтіп отырады тағы да саиданың қиялдары астан кестен болды қиялында ол еле тақанды да тартқан жоқпан баламды да емізбедім отырып қалдым ау деп үйін ойлады Жегітлер дүсірлесіп талаға шықты арбалардың атырапында тұрған адамдар гу етіп жапырылып оларға қарай жүрді сақалы бурыл тартып бет сүйеклері түртийіп шыққан қызыл шырайлы барпы деген жылқыман аламанның шетінде астындағы атын ойнақлатып қалтыраған қолларының алақанын жайып ал аумин ата бабалардың аруағы қолдап жеңіс жолдасыңыз болсын сіздердің деп бақырды дауысы булығып соңынан ол атының сауырсына қамшы тартып жауырнының бүжірейіп еңкеюі менен инілері сілкілдеп ауылдың сыртына қарай шығынып кетті шамасы ол намысы үстін келіп көпшіліктің арасында көзінің жасын көрсетпеуге әрекет еткен сияқты көрінді ұлы шу құм қуыт болған дауысларға араласып жүріп баратырған арбалар алыслағаннан кейін тұманның арасында көрінбей кетті бірақ қатқалақ менен кетіп бара арба дөңгелектерінің тасырлысы һәм жігітлердің қос қайтқан дауысы тәуір ақ уақытқа дейін естіліп тұрды жұртымнан кетіп бараман жеңгелерім қош бол қош бұл дауыз қатылардың құлағын шыңлатып кеулін елжіретіп ауыр хасіретке кіріптар етіп кетті олар тәуеллеге тұрмай жылай бастады менің кеулімде де бұлардың қайсысы келіп қайсысы қыршын кетер екен деген ой бар еді Кеткелердің ізінен телміріп қарап мұңайып тұрған халықты көріп саида күйеуім үйге жолай алмай қашып жүріпті деп құдайға хәсілі кетпесем де болады екен неде болса да еплеп сеплеп өз жанын аман сақлап жүрсе болар әйтеуір деп ішінен тәубе етіп тұрған еді Қауырлы басылып ауыл арасы тынышланғаннан соң саида шекейнедегі тақанменен бір екі нанды қойнына тығып орақпенен арқанды алды да таса таса менен дәрхал отынға кетіп қалды Пүткіл қырды қырдыгөректі дұман қаплағанлықтан, қара көгіс таудың аңғарлары түндей түнеріп қоқ деген қарғаның я құзғынның да дауысы естілмейді тек қана самалдың епкініменен әр жер әр жерде шоқ шоқ болып өскен қамыслардың жыландай ысқырысқан дауысы естіледі дұманның арасында бір хаял атрафына қорққанынан алаңап қарап өзінің ең жақын ең қадірдан адамның алдына тезірек жету үшін асығып баратыр еді күзден бері почтальон құрманаға ауылдың шетіндегі екі үйге дарымай шетлеп кететұғын әдетті шығарды ол бірдейіне тап бір асығыс жұмыспенен баратырғандай атын пәтлі айдап өтіп кетеді ол қанша өзі білдірмейін десе де бірақ тотай ай әр сапар оны сезіп қалатығын еді ол күйеуінен қат ала алмайтұғынын біліп үмітін үзсе бір рет түйіп атырған кесабын таслай сала арықлықтан оқлаудай болып қалған қолдарын созып оның ізінен жуырып әй пошта аға біздерге қат бар ма деп даусы тарғылланып сенімсіздікпенен бақырды сол уақытта ақ диуалдың түбіндегі құяшламада бекташ ойнап атырған үш бала анасының даусын естіп шауқым салып бақырып бір біріменен жарысып жуырып бара ағамнан қат келді десіп даусылады поштальон қары албырап оларға бір сылтау тауып айтаман дегенше балалар жетіп келіп аттың жүйеніне сәңгі бауларына асылысып бақырысты ағамның қатқа қане мен аламан. бұл не жаутай жағамнан ала бересіз Қат жоқ не қылған балалар екенсіз өздеріңіз деп ашуланды ол албырағанынан әуелі жөн жосағын сорап алу керек нәрсені білмей құры ауылды бастарыңызға көтеріп бақырса бересіз бе балалар наразы кейіпте мұрныларын тартып тым тырыс болып қалды олар қарының айтқанына сенбегендей оның қампайып тұрған сумкасына жаутаңлап қарасып елі де бір нәрсе күтіп тұрғандай тарқасып кеткісі келмеді құрманғары бұл жалаң аяқ аңқылдаған сорлыларды аяп өзі де қысынып қалды ал не айтар екенсең бұларға ямаса сіздер шырақларым мені қатты жасырып деп ойлап тұрсыздар ма деп күңкілдеді ол оларды сендіру үшін қойнына қолын сұғып бос алақанын жайып көрсетті байсызлар ма егер менің еркімде болғанда сіздерді бүйтіп телменде етіп қоймастан оларға күніге үш мәртебе хат жаздырып тұрған болар едім ләж жоқ та бүгін келмесе ертең ертең келмесе арғы күні келер беймәлел ғана ойнап жүре беріңдер оннанша құдай қалесе келесі базар күні алып келемін бұл түсіме де еніп жүр қане енді барып ойнай беріңдер саида жеңгелеріңе де осындай қылып айтарсыздар оған базар күні қата келіп беремін Қарры атының басын бұрып жолға түскеннен соң өзінше ойланып кете берді қайткенменен де қартайған шағымда бала шағаның көзіне бәлеқада болып көрінбесем болар еді Бұнан көре мені кетпенімді қолыма беріп адызға жіберіп қойғанда не қылады екен құрманғары ер үстінде малақайын басып киіп түрлі қиялдарға беріліп отырғанда үйреншікті әдеті бойынша атының таныс үйлерге бұрылып баратырғанын біліп дәрхал тізгінін тартты да сүрініп кеткен атының омырауына қамшыменен алдырып алдырып жіберді міне саған міне ә жаман лақтыр сенің бейқасиет мал деген жаман хабар жеткіруге бейім болады қат келсе өзім шауып барып апарып бермес пе едім саида тоғай беттен отын арқалап кетырып үйіне шамаласқан жерде бірдейіне тотының ортаншы жеті жасар шамасындағы асантай деген баласы әкесінен қалған гүртешенің шалғайын сүйретіп киіп алып ғой еді асантайдың көздері тек сәл аңқаусырап қараңғы болмаса хайран қаларлық дәрежеде ойшаң һәм тынық еді ол мұдамы сойлақ тістерін көрсетіп адамдарға күлімсіреп қарайды бұл жөнінен асантай хаялларға көбірек ұнайды асантайды басқаларға нәрсе ұқсамаған өжет һәм өзі білермелігі басым болғандықтан оны ер адамдар да жақсы көреді саида жеңге исмаил ағадан жоқ біздерге де келмепті деді асантай өзінің қәдімгі әдеті бойынша сәл пәл айыплы адамдай күлімсіреп күртешені қаусырынып бала қаттырақ қымтанып атырғанда қапшыққа ұсап кетті құрман атам базар күні хат әкелемін деп айтты ол түс көріпті асантай маңлайына түсіріп киген малақайының астынан саидаға балаларға тән сенімменен қарады оның көзқарасы көп нәрседен дерек беріп әтте адамның ойына келмейтұғын мәні бардай сезілді ақ көкіреклікпенен айтқан бұл сөздерінің саидаға қаншама дәрежеде ауыр тиетұғынын асантай қаяқтан білсін саиданың соншама жерден небір менен арқалап келатырған отыны сол уақлары тағы да зілдей болып ауырласып үйінің алдына бес алты адым қалғанда оның дәрмәні құрып диуалға менен арқасындағы отынды жерге дүрс еттіріп таслап жіберді де ей hey, құдайым еш болмаса осы жетімдердің әкесінен бір жақсылық хабар келсе болады ғой деп күбірленіп терлеген бетіне жабысып қалған шаш талшықтарын орамалының астына ысырып қоюға да халы келмей қоллары салбырап қалды саида қоңсысы тоты айдың күйеуінен хат келсе неліктен де өзінде де кеуілі тәселле тапқандай болатұғын еді кейде түніменен асантайдың айтқан сөздері ядына түсіп саида қорқып кетеді көптен бері исмайылдан қат келмей кетті ғой деп құрманнан сорамаған еді бұл исмайыл болса саидаға құрманды қай жерде көрсең де хат жоқ па деп сорай бер деп зінһарлап қойған еді Саидада құрманды көрсем әлбетте сораймын кеуліңе түйіп жүрсе де бірақ әр сапары қат сорауға жүрегі дауамай тартына береді тотай саиданың жан қоңсысы еді бұнан бірнеше күн бұрын ел аяғы серпіліп ауыл арасы тым тырыс болған соң саида исмайылдың киімдерін жууға кірісті сөйтіп таң атқанша кірпік қақпай оларды отқа тұтып кептіріп азанда әр сапарғыдай суға бару үшін үйінен шықты ол босағадан атлап шығудан қардың қалың жауғанын көріп оның бір іреңде аппақ болып атырғанына көзі қамасып кеулі бір түрлі болып тұрғандай сезілді Хау, көзім тынып бара ғой тағы жүкілі болып қалған құсаймен ба қалай қалай деген пікірдің басына барып қорққанынан қолындағы шелекілерін жерге таслап жіберді құдайым өзің сақлағайсаң, ел жұрт сезіп қойса не деймінн олай болу мүмкін емес түніменен ұйықламағанымның әлематі шығар деп өзіне тәселле берді де бұл жөнінде қайтып ойламауға ондай пікірді ядынан шығаруға әрекет етті оннанша исмайылды ойлайын бүгін оның халы не кешіп жатыр екен деп саида өзіне өзі сауал бергенде жүрегі бір түрлі болып тыншсызданып кетті міне жауын шашын ызғырық боранлы қыста келді сырдандай далада үңгірде жату аңсат па қайтсе де мына қыс қылышын сүйреп қайрап кетырыпты жақында ғана қарауытып күннің нұры менен жайнап атырған далалар бүгін қар менен тегіс қапланып, көгілдір құмай тартқан думаллар таудың етеклерінде әсте ақырын жылжымақта суы қатып қалған жаптың бойындағы жіңішке таллар иіліп шақалары арман берман тербеліп тұр хауада бір қаліпте кезіп жүрген қызғыш қара қоңыр бұлттар кем кемнен қоюласып аспан күмбезі пәсейіп пүткіл атырап тарайып кішірейіп бара көрінеді түніменен жауып шыққан қардың түйірлері әзір майдаланып ұшып уақыты уақты әстен самалдың епкініменен көтеріліп хауада көбелек сияқты болып ұшып жүр ауыл арасы су сепкендей тым суықтан жиіркеніп ешкімнің тұрғысы келмей атырғандай сезіледі саида үйдегі үлкен ала киізді бір есабын тауып исмаилға апарып беруді ойлап басын төмен салып шелеклерін көтеріп қарды оммалап баратыр сөйтпесем болмас дей бергенде қиялы бөлінді ол дария тарепке қарай кеткен ізді көріп бұл кім екен Тотай шығар деп ойлап үлгермей атырғанда қарсы алдынан су алып келжатырған тоты көрінді оның аяғында қолпылдаған үлкен етік өзі болса собырайған жіңішке арық азғын камзолының сыртынан еркекшеленіп арқанды беліне буып жүріп кеатыр тотай саиданы көруден ақ шелектерін жерге қойып суықтан жуыспай қалған көгеріп кеткен қолларын уқалап тұрып қалды түніменен ұйқыламай шыққан құқсайсың түрің сарғайып көздерің кіртиіп кетіпті деді қоңызы қайдем басым ауырып тұр деді саида де әсте ғана соңынан тағы асығып ұйқылап едім ғой ұсындай ұзақ таңда ұйқылай алмай қаламын деп саида де бұл сөздерді айтуын айтса да өзінен өзі қауіпсініп мына тоты далаға шығып жүргенде менің кір жуып отырғанымды бір өзі көріп қойған шығар хазір сөйттің бе деп сұраса не деймін деп ойланып қалды дұрысында да түніменен ұйықлай алмадым балам тынбай жылап таңның алдына дейін қиналдым деді сыр бергісі келмегендей тотай солай шығар дегендей басын арғап оның гәпін мақұллаған мәніде де маған құсап жалғыз басылсаң қайын ошақтың басынан жылжи алмай болдырып қалған адам еледе епілеп сепілеп балаңды бағып отырғаныңа шүкіршілік етуің керек өзіңнің әке болса алыста жылқы бағудан қол тимейді деді сөйтіп тотай дым үндемей мұңайып тұрған саидаға қарап күрсініп қойды оның бұндай мәндегі көзқарасынан қатылыларға тән мехрибан кеуілшеклігі һәм ішінен аяп тұрғандығы сезіліп тұратын еді үш баланы бағаман деп азыннан қара кешке дейін тынбайтұғын тотыайдың көздері адамдарға қараған уақытта дейіне кірпіктері шаншылып тікірейіп тұратұғын еді хазір болса оның жүзі ашылып мүләйімсіп қарап тұрғаны саидаға мехрибалық бағышылап тұр оның бұндай болып тұрғанын саида көп уақыттан бері көрмеген еді шамасы тотай қыз уақытында жүдә сұлу болған болса керек асантайдың да жаудыраған мүләйім көздері тап ұсыны күне ұқсайды бірақ бұны осы уақытқа дейін сезбей жүрген екенмінен деп ойлады саида тотай саидаға қарап әсіретін шеркілескендей суық демін алып қат келмені деп қайғырасаң тартатұғын азабымыз бар шығар Әзілден маңлайға жазылған ұсы болса қолымыздан не келетұғын еді біздердің мен болсам үш жетімменен отырман. сен болсаң келіншек болып түскеніңе жарым жыл болмай атырып өмірдің қызығын бірге көре алмадың шырлаған нәрестенің дүнияға келгенін әкесі көрмесе ей ә, несін айтасаң бұның бәрі де бара берсін еш болмаса екелі хаты келмегені жаман болып тұр ұсыны ойласам еңсемнен қара басып қолым іске бармай қалады міне қыста келді. келді қылышын сүйреп балаларымның болса киім кеншегі жоқ қыппа жалаңаш Сеніп отырғанымыз екі қалта жүбері қалды ол не болады деп тотай көзінің сорлаған жастарын ашуланып батырғандай сыпырып тастап шелектерін көтеріп жүріп кетті һәм қорқып һәм оның кеткеніне қуанып тұрған саида не дерін білмей оның ізінен аңырайып қарап тұр адамгершілігі таудай бәлент болған бұл тұяна, арық қатынның адамға болған мехрибаншылығы мүләйім һәм кеңпейіллігі саиданы жүдә жігерлендіріп жіберді онан қала берсе сенің тағдырың һәм менікіне ұқсайды деп аяныш білдіргені оны қандай да бір күнәдан сақт етіп атырғандай болып сезілді саида өз кеулін тыншсыздандырып тұрған нәзік қиялдарды баян етуге өзін әзіз сезіп мен не қыла аламын әркім ығбалынан көреді дағы аман болса балаларыңның да әкесі келіп қалар еле деп ойлады да қойды тоты айдың күйеуі байдалы колхоз түзілгеннен бері адызда су алып жүретұғын еді саида кешқұрлылары жұмыстан қайтып жатырғанда да қоңсысы байдалының адызларына су ашып егін суғарып жүргенін талай мәртебе көрген ол балақларын тізесінен жоғары жуан санына дейін түріп алып жауырыны қақпақтай болып ол жер бұл жерден атлап өтіп су ашып жүргенде батып баратырған құяштың қызғыш нұрлары теңселіп тұрған егіндердің үстін толқын тақлетте құбылтып байдалының қолындағы үлкен кетпеннің жүзін құшақлап, әр көтерілген сайын кешкі хауада жасыл тезілігіндей жарқ етіп кететұғын еді ауылдағылар болса оны ол диған атаның өзі ғой. атайы сушы қолы епілі деп сыртынан сөз етеді Толқылланып ағып тұрған судан қыз келіншектер етеклерін белдемелеріне қыстырып қол сұласып өтіп бара тырғанда былайрақта бөгет басып жүрген байдалы оларға қарап уахахалап күлетұғын еді әй қиқуласқан қалемқасылар неге албасылы көрінгендей қорқа бересіздер қорқпай өте беріңлер? біреу ярымыңыз суға мантығып кеткендей болсаңыз ығып келіп қолыма түсесіздер өзім судан құшақтап шығарып аламын деп дауыслайды сонда қатар құрбылары оған ә құшақламай құрып кет бөгетін жығып кеткір тандыры шыққыр сенің айдың күннің амалығы ешейінде құшақламаған адам ығып кеткенде құшақлайтұғын ба сен деп шат болып күлсетұғын еді байдалы оларға қосылып даланы жаңғыртып уахахалап күледі кейде байдалының кең далада көз ұшында бұлдырап кетіп баратырғанын көресің сол барысында ол кетпенін иініне салып тап сапар шегіп жүрген саяхатшы бахадырлардай әр жер әр жердегі су шықпай ала кесек болып қалған жерлерді аралап әсте ақырын көзден ғайып болады байдалының мінезі де салмадан толып ағатұғын тасқын суға мегзейтұғын еді саида бір сапары олардың үйіне барғанда тотай жұқа ерінлерін бүрістіріп қазанның түбін тесіп жіберетұғындай пәтпенен аударыстырып бір нәрсеге қапа болғандай балаларына бақырып атырғанның үстіне шықты төрде балаларына ойыншық соғып беріп отырған байдалы болса ә қатын бұларға неге жазықсыз бақыра берсең. бұндай үш бала кімнің үйінде бар бұларды туған өзіңсең менің үшін бұлардың артық мәртебе жоқ дәулеттің де керегі жоқ басқалардан кем оңсық етіп жатырмыз ба құдайдың бергенлері бұлар маған деді байдалы армияға кеткеннен кейін ізлі ізінен қат келіп тұрды бірақ соңынан күзден бері байдалдан да исмайылдан да пышақ кескендей қат келмей қалды құрманның олардікіне бармай шетлеп кете беретұғынның мәнісі де ұсыннан еді бишара қары тап мойнындағы қарызын төлей алмай қашып жүргендей болып солардың үйінің тұсына келген уақытта атының бүйіріне етігінің өкшесіменен нықтап нықтап пәтілірек айдап өтіп шығады оның құры қол барғысы келмейтұғын еді бірақ сол күндерден бастап ақ ауыл кеңестің басылғы мырзақұл аға екі үйден де тез тез хабар алып тұратығын болды ұсының өзі ақ саиданың кеуліне алағадалық салып ішіне мұз құйып тастаған еді ітімал мырзақұл исмайылдың қашып жүргенін сезіп қойған шығар олай дейін десе мырзақұлдың пейіл апқалынан ешқандай жамалықтың нышаны сезілмейді осы күнге дейін исмаилдың армиядан қашып жүргенін ауылда ешкім сезбеген еді исмаил оға да бенен әрекет әрекет ететұғын еді дағы ақыры саида әзір уақыт жаман аузыңа күшің жетпей қатыншылық етіп біреуге айтып жүрме басқа түбе хәтте әкем көр бі? деп тіріліп келсе де менің хабарымды айтушы болма түсіндің бе деп бірдейіне сінхарлайтұғын еді мырзахұл арман берман өтіп жүргенде тап бір жұмыспенен келгендей бұл үйге де келіп кетеді дәсілеп Тотайдың айдың үйінің алдына келіп ә Тота, аман сау отырсыздар ма дейтұғын еді ол ат үстінен армияға кетпесінен бұрын мырзақұл қаракөл малақайын басып киіп жүретұғын мұрты қап қара келбеті келіскен шаққан алақ ойнағанды жақсы көретұғын жігіт еді бірдейіне қобызын тасламай өзіменен бірге алып жүреді ауылда оннан тұғын жыршы да жоқ еді қосықты да өзі яттан шығарады бірақ ұрысқа барып бір қолынан айырылып қайтқаннан бері ол бұрынғыдай емес енді аз сөйлеп сәл нәрсеге ашуланатұғын болып кеткен ол дауылда қопарылып шақалары сынып қалған теректей шеп иіні тәуірақ түсіп шүңірейіп кеткен көздерінің де ағы сарғайып қарауытқан мойны темірдей болып қатып сезіледі бұрын қобыз шалып жырлап жүрген мырзақұл енді қосы қайтса бос қолған жеңін қалтасына салып сау қолыменен қобыздың тарын дыңғырлатып атырғандай қызып кеткенін кейде өзі де сезбей қалады құлласы сау қолын хауада былғағандай қырылдаған дауысы адамды гә ойландырып гә ға ол ғазепке толғандай күшейіп фронтта басынан өткен кеткенлерін жырлайды енді оған қобыз шерту қайда саған мырзақұл тота айдың үйінің алдына келіп әй тотай ай аман сау отырсыздар ма тірімісіздер деп болып сырттағы Бәлент тиуалдан мойнын созып ат үстінде зәңгіге шіреніп саидаға қарап таусылайды. саида кішкентайың өсіп жатыр ма сақлап қойған темекіңнен мағанда азырақ орап бер жұмысыңды соңынан іслей бересең берман кел деді мырзақұл олардан хат келіп тұр деп бір ауыз сорамады да аяллардың кеуілін бұзып қамсықтырғысы келмейді ауылда кімге қат келіп кімге қат келмейтұғынын ол хәммеден де бұрын білетұғын еді дағы өйткені ол ауылға келген қатларды алды алдыменен өзі бір қатара көріп алады саиданың бұннан хабары болса да мырзақұлдың дауысын естіген сайын жүрегі ұлы дүсірілді болып кетеді өзінің сырын алдырып қойғандай сезе береді исмайылдан қат бар ма жоқ па деп мырзахұлдан еш болмаса саиданың кеулі үшін сорамағаны оны қатты гүмәнсыратып жіберді шамасы мырзақұл бір нәрседен сезікленіп жүрген құсайды. не де болса мырзақұл бір нәрсені біледі әйтеуір саида жаздан бері кептіріп қойған темекі жапырақтарын аялап қағазға орады да оны шоққа тұтандырып сыр бермеу үшін өзін өзі кеулі етіп көрсетпекші болып тотайдікіне барды мырзақұл оны көруден ақ аттан түсіп оны бұрқыратып тартып аннан мұннан аузына түскен гәптерді айта бастады сен темекенің ең сайланды қиылына сақлап қойған екенсің саида деп мақтады оны бір сапар исмайылға да бұннан посылка етіп салып жібер әз етіп шегіп отырып туылған жері таласты бір ядына түсіріп жүрсін бұндай темекі деген еш жерде жоқ жіберемін ғой деді саида айтқан сөзі көмекейіне тығылып саида тағы бір нәрсе айтпақшы болып еді бірақ сөйлейін десе гәпінің басы қуыспай астындағы ерінен тісілеп бұл мұрзақұл барлық бәлені біледі екен. Деген деген мәніде жүрегі су етіп бетінің алмасы шоқтай қызарып кетті ақырында саиданың шыдамы таусылып түтіннен жеркенгендей илекерлікпенен жөтелмекші болды Пу бұнша ашшы болар ма бұл еркектер ұсының несін жақсы көреді екен деді саида бұндай деп айтарын айтса да сол сапары менен ұйқылай алмай шықты орынлы айттым бай, ей әйтеуір құдайым өзің сақлақайсың құдайым әй даусымды өзгетпесілікке, жүзімді қызартпасылыққа қаншелі лі әрекет етсем де бәрібір оны көргенде албырап тілім таңлайыма тұғылатта қалады Сесіп қала қойдым екен әй. өзімнің айыбым бар жүрек жоқ менде шымшықтың жүрегінде ем жүрек жоқ деп өзіне өзі наразы бола бастады Пасилка етіп жібер дегені несі әй оның рас айтты ямаса екен я сынау мырзақұл басқа бір күні келгенде салманың бойындағы тереклерге қарап тұрып тотыға өкпелі кейіпте байдалы бұл тереклерді әр жылы пұтап тұратұғын еді биыл бұларға ешкім қол тигізбепті үлкені жұмысқа барып жүріпті ғой соның да қолынан келеді ғой бұл Пұтап тұру керек шақалары отын болады болмаса терек дегенің бойға тартпай қалуы мүмкін деді мырзақұлдың бұл сөзлері тотайға жақпаған сияқлы ол оған хайран қалғандай болып қарап суық демін алды да әй маған десе неге қурап қалмайды Бой өскенде кімге керегі бар соның теректен сүйеніш бола ма адамға байдалының өзі болмағаннан кейін басқаларда көзіме шыбіншеллі көрініп жүрген жоқ колхоздың жұмысына да бару керек масақ теріп балаларды да бағу керек Яу өлісін я тірісін білмейміз екі үйдің иесінен де еш дәрек жоқ көздеріміз төрт болып епілеп күллетіп отырмыз дағ мәжбір деп ерінлерін қымып теріс қарады сен теректі айтып тұрсаң сол уақытта саиданың түрі бір түрлі болып бедені жуылдап жерге кіріп кеткендей болды тап мырзақұл оның бетіне бейжірейіп сен тотай өзіңді менен салыстырма оның байы әлі қашанақ армиядан қашып келіп үңгірде жасырынып жатырыпты деп барлық сырды ашып таслайтұғындай сезілді саида болса мырзақұл әзір сол хаққында айта айтатұғын шығар деп жүрегі теректің жапырағындай қалтырап тұрды бірақ мырзақұл бұрынғы пәтінен қайтып жұмсарып олай деме деді тотайға егер сен білетұғын болсаң адам үшін талдың өзі емес оның саясы да керек деп болып ақырында көптен бері айта алмай жүрген сөздерін кеуіліне сийдыра алмағандай бірден ашуы келіп қызып кетіп бақыра басылады. қойың бұндай қырсық кәпті сіздер қат сәл кешігіп келсе болды қатыншылыққа салып әр нәрсені ойлай береді екенсізәтуе оннан көре тамның басындағы шіңгірікті жинап алыңдар болмаса бәһәрде шіріп кетеді балалардың несібесіне зиян келтірмеңдер қане оларды сүт қатықсыз қалдырып көрің мойынларыңызды жұлып аламан